пікірімді үлкен сабақ деп қабылдаймын, бірақ сотталдым екен деп өмір тоқтап қалған жоқ қой. Ары қарай бала шағаны асырау керек. Сол Атырауда 3 жыл отырдыңыз, иә? Иә, 3 3 жылдан кейін шықтыңыз. Ата-анаңыз қолдау көрсетті? Иә, кешем, бауырларым, ағам, інім, ағайын туыстарым қолдау көрсетті. Содан кейін екінші рет қалай түрмеге тап болып жүрсіз? Екінші рет менің басымнан мындай жағдай болды. 2016 жылы, енді жаңа айтып тұрмын ғой, бірінші отырғанда 1 миллиард 23 миллион 817 мың теңге қарызым болды. Оның ішінде 1 миллиард көрмесем, 23 миллион 813 мың теңгесі ол жеке өзім өстіп танысым, ағайын туыс, жездем, тәтем деген сияқты кісілерге. Мен арам ойым болған жоқ ол жерде. Енді елдің бәрі алып жатыр деген сияқты да, мен ол жұмысым. 50% депозитін жылдыққа осылай болады, салыңыздар. И мен проблемный отделениеде жұмыс істегеннен кейін залогтағы үйлерді шығару менің жұмысым болды. Сөйтіп, о жерде енді біз ағайындардың ішінде разногласие болды. Енді нағашы, бәріміз, көп адамды нағашының қолында өседі ғой. Нағашы жағымнан 2 жездем болды менде жәбірленуші. Түсіне алмады. Енді мен о кісілерге болсын деген ниетім болған. Артынан енді арыз жазу, айтады ғой, дұшпан алыстан келмейді негізінде. О кісілер, может, мен түсінбеді, или мен әлі күнге дейін ол нәрсе маған по вопросым, о кісілермен әлі күнге дейін араласпаймын. Бірақ түптеп келгенде сол қарапайым халықтардың ішінде ой, осы сотталсын деген ешкім болған жоқ. Наоборот, жас қыз, сотқа да жылап даже бір кісілер болды, аты жөндерін ұмытып тұрмын. Жас қыз өмірін құртпайық. Білімді қыз, кішкентай ішінде бөпесі бар, сыртында балдары бар. Босатуын сұрайым деп. Андай бөтен адамдардың бәрі сұрағанда, мен жақындарым андай. Ақша бірінші орында болды.